Сайрам ауданындағы Green School жекеменшік жайлы мектебі бейіл пайдалануға берілсе де сұранысқа ие болып тұр. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен келген оқушылар дәлел. Жалпы ғимаратта 250 оқушы оқыса, соның 50-і өзге өңірлерден. Шағын ғана Қайнарабұлақ ауылдық округіндегі білім ұясы несімен ерекше? Әлия Мұхтарқызы біліп қайтты. Емін еркін жүрген оқушыларды көріп шетелдегі мектеп падерсің, бірақ қарапайым Қайнарбұлақ ауылындағы жайлы мектеп. Білім ордасының ерекшелігі де сол. Оқушы өзін жайлы сезініп, білім алудың инновациялық жүйесін пайдаланады. Мұнда бастауыш сынып оқушыларына логика мен математика тереңдетіліп үйретілсе, орта сыныптағыларға Назарбаев мектебіне түсуге ықпал жасайды, ал жоғарғы сынып оқушыларын шетелге дейін грантқа түсуге дайындайды. Біздің ерекшеліктер креативті ұстаздар, өте білікті білімді мамандар, шет елден арнай келген ағылшын тілі ұстазымыз бар, ағылшын тілін тереңдетіп оқушыларда сатқа, айылысқа дайындықты жүргізетін болады. Және де бізде сапалы біліммен қатар түрлі үйірмелер бар. Олардың өмірлік қауіпсіздік үшін мектебімізде Face ID және де бейне бақылау дәліздерде әр сыныпта барлық жерде қамтылған. Білім ордасындағы балалардың бір минутта бос уақыты жоқ, сабақтан кейін түрлі үйірмелерге барады. Қыздар жағы тағам әзірлеу, киім тігу, сурет салумен айналса, ұлдар шахмат, футбол, теннис сынды спорт түрлерін жандарына серік еткен. Мектеп президенті Пернеханның айтуынша, оқып әрі хоббимен айналысу тұлға болып қалыптасуға зор мүмкіндік дейді. Бұл мектепті маған қызықтырған себебі, бұл мектеп өте комфортный. Жайлы, және де мұғалімдер де өте жас, тез тіл табыса алады, және де барлық жағдай жасалған, тақталары, интерактив тақталар, және де бір оқушылық парталар, және де әр сыныпта 16 оқушы, яғни барлық оқушыға көңіл бөлуге мүмкіндігі бар. Және де бұл мектептің бір өте жақсы жері, әр 90 сайын бізден білім тексеру сынағын алады. Green School президенттің білім саласын қолдауының арқасында салынған 600 орындық алғашқы жайлы мектеп. Өзге өңірден келгендерге арнайы жатақхана да бар. Ең бастысы, білікті мамандар жоғары дәрежеде дәріс береді. Ал оқушылар үшін жайлы мектеп сапалы білім екені анық. Әлия Мұхтарқызы, Досжан Аяған, Түркістан 24.